Гүлдер өнер иелерін ғаршқа ұшыратын Байқоңыр, дейді ансамбль директоры Бақтияр Тайлықбаев. Талай талантты өнер майталманын айналдырған гүлдердің мерейтойы 2014-тің күзіне жоспарланған. Сол гүлдердің 45 жылдығы біз осы Алматы Республика сарайында күзде, одан кейін Астанада Қазақстан орталық концерт залында өтеді. Концерт залында өтетін шара жай ғана концерт болмайды. Директордың айтуынша, жоқ, ерекшелікке толы кеш туралы өз айтып берсін. Гүлдер бенефис ретінде бір өзіміз бір ерекше мюзикл ретінде қояйын деп жатырмыз. Концерт алдындағы дайындықтың бір көрінісі жас 30-ға толған бишілерді ансамбль құрамынан алып тастау. 70-тен аса үміткердің ішінен бар болғаны 5 бойжеткен таңдалған. Дарынды, талантты жастарды қабылдадық. Дайындықтың шығармашылық жағы жақсы жүріп жатыр. Тек материалдық мәселелерде туындаған қиындықтар бар көрінеді. Қаражат жағынан қиын болып тұр бізге. Әрине ол проблема бар, бірақ енді жұмыс жасау керек, біз жұмыс жасап жатырмыз. Бұл да әлі түк емес. Гүлдер ансамблі мерейтойға орай ән-ұран жазу үстінде екен. Туындының әнін Бақтияр Тайлықбаев, сөзін Шөмішбай Сариев жазған.